Солтүстік Қазақстан облысындағы білім ошақтарында қауіпсіздік шаралары күшейтіледі. Өңірдегі 98 мекемеге арнайы күзет қойылады. Ол үшін жергілікті бюджеттен 230 миллион теңге қаржы қарастырылып отыр. Жауапты мамандардың айтуынша, олардың қатарында балабақша, мектеп және колледждер де бар. Бұдан бөлек аталған нысандарға қосымша турникеттер орнатылады. Оған тағы 65 миллион теңге бөлінді. Естеріңізге салайық, ақпан айындағы осы Петропавлдағы нөмірі 4-ші мектепте 15 жастағы бала білім ұясына балта және пышақ алып келіп, қатарластарын жаралаған еді. Бұл факт бойынша қылмыстық іс қозғалып, қазір тергеу жүріп жатыр. Ал жарақат алған балалар қазір қашықтан білім алады. Күдікті қамауда отыр. Қазіргі таңда конкурстық процедура өтіп жатыр. Наурыз айына дейін, соңына дейін осы конкурстық процедуралар бітеді. Біздің жоспарымыз бойынша. Төртінші мектептегі жағдай қалай? Қазіргі тұрақты жағдай, оқу процесс өтіп жатыр. Штаттық режимде. Қазіргі таңда онда скут орналастыру бойынша конкурстық процедура бітті. Енді келесі таңда бастап, осы жұмыстар бастаймыз.